Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Бүгін 4-ші дәрісімізді жалғастырамыз. Ақпарат қауіпсіздігі. Ақпараттық қауіпсіздендіруді қамтамасыздандыру жүйелерінің сипаттамалық қасиеттері. Біздің жоспарымызда ақпарат қауіпсіздігі, ақпараттық қауіпсіздендіруді қамтамасыздандыру жүйелерінің сипаттамалық қасиеттері мен криптографияның категориялары. Криптология. Ақпаратты қорғау туралы ғылым екіге бөлінеді. Криптография және криптоанализ. Криптография дегеніміз бұл құпия жүйелерді жобалауға байланысты криптологияның бөлігі. Ал криптоанализ бұл құпия жүйелерді бұзумен байланысты криптологияның бір бөлігі. Криптограф бастапқы мәтінді шифрлау арқылы ақпараттың құпиялығын немесе түп нұсқалығын қамтамасыз ететін әдістерді іздейді. Криптоаналитик кері тапсырманы шифрды ашу немесе хабарламаны шынайы етіп беру арқылы орындауға тырысады. Криптографияның негізгі сызбасы алдарыңызда берілген. Яғни, мысалы бұл жерде екі сипаттама ретінде бүкіл қабылдағышпен және оны таратқышты сипаттама ретінде берген, бұл жерде міне шифрланған мәлімет пен және кері шифрланған мәлімет қалай таралады. Криптографияның негізгі сызбасы. Егер шифрды білу ашық мәтін туралы ақпарат бермесе, криптографиялық схема мүлдем құпия деп аталады. Міндет мүлдем құпия криптографиялық схемаларды құру. Криптографияның категориялары, яғни криптожүйелер, бұл екіге бөлінеді: симметриялы және асимметриялы. Криптографияда қолданатын кілттер. Бірінші суретте, мысалы, сіздер алдарыңызда, яғни бір кілтті беріп отыр, бұл құпия кілт деп аталады, және бұл осы симметриялы криптография жүйесіне қатысты. Ал екінші суретте екі кілт беріп отыр, яғни ашық кілт және жабық кілт. Бұл жағдайда бұл асимметриялы. Шенон құпиялық теориясы. Шенон теориясы бойынша криптографиялық схема өте құпия болу үшін құпия кілт кездейсоқ болуы керек. Және кілттің ұзындығы кем дегенде ашық мәтіндің ұзындығына тең болу керек. Симметриялы криптожүйелердің сызбасы беріліп тұр алдарыңызда. Яғни бұл жерде манағы сызбаға қарағанда бізде құпия кілт пайда болды. Симметриялы криптожүйелер қиындықтары. Шифрлау және кері шифрлау үшін ортақ кілт қолданылады. Таратқышта, қабылдағышта осы ортақ кілтті білуі керек. Ортақ кілт екінші құпия байланыс арнасы арқылы берілуі керек. Ұзақ құпия кілт жасау және беру. Көптеген таратқыштар мен қабылдағыштар үшін іс жүзінде мүмкін емес. Симметриялы криптожүйелердің артықшылықтары. Қолданыс пен іске асырудың қарапайымдылығы мен жылдамдығы, жоғары өнімділігі. Барлық классикалық криптожүйелер симметриялы. Белгілі симметриялық криптожүйелер. Бұл жерде біз DES пен AES-ті айтып кетуімізге болады. DES бұл IBM фирмасы ақш үкімет үшін жасаған болатын 1977-2000 жылдардағы ақштың ұлттық шифрлау стандарты. AES Бельгияда Damon және Raymond жасаған болатын, ол ақштың ұлттық шифрлауы деп аталады. Симметриялық криптожүйелер. Мысалдар: Цезарь шифры алгоритм бойынша құрылған біріншінің орнына төртінші әріпті оқыңыз, яғни кілт үшке тең. Цезарь шифрінде кілтті үшке тең алфавиттегі әріптерінің ығысу шамасымен сипаттаған. Алдарыңызда ашық тест беріліп тұр, одан кейін шифр беріліп тұр. Яғни шифрланған текст беріліп тұр. Бұл жерде манағы айтқандай кілтіміз үшке тең. Асимметриялық криптожүйелер. Яғни міне алдарыңызда асимметриялық криптожүйелердің сызбасы берілген, манағы алдыңыз тақырыптарда қарастырған сызбаларға қарағанда айырмашылығы өте көп. Асимметриялық криптожүйелер.
Асимметриялық криптожүйелер идеясын алғаш рет 1976 жылы Дефи мен Хелман ұлттық компьютерлік конференцияда жоғарыда аталған симметриялық криптожүйелердің қиындықтарын шешу әдісі ретінде ұсынған болатын. Бұл құпия байланыс тарихында маңызды өнертабыстардың бірі. Алдарыңызда суреттер берілген, яғни Меркли, Хелман, Дефи. Асимметриялық криптожүйелердің негізгі идеялары. Қабылдағыш, яғни біздің жағдайда боб деп сипаттайды. Ашық кілтпен шифрлау алгоритмімен жариялайды. Тиісті құпия кілтті сақтайды. Таратқыш, яғни Алиса, каталогтан бобтың ашық кілтімен шифрлау алгоритмін алынады. Хабарламаны ашық кілт және боб шифрлау алгоритмі арқылы шифрлайды және қайтадан бобқа немесе қабылдағышқа жібереді. Асимметриялық криптожүйелердің негізгі қасиеті шифрлау және шифрлау үшін әртүрлі кілттер қолданылады. Хабарламаларды шифрлау үшін жалпыға қолжетімді ашық кілт қолданылады. Хабарламаларды шифрлау үшін құпия болып табылатын жеке кілт қолданылады. Ашық кілтті білу және кілтті анықтауға мүмкіндік бермейді. Асимметриялық криптожүйелердің артықшылықтары: құпия ортақ кілт қажет емес. Құпиялықты қамтамасыз етудің қарапайым схемасы ашық көп қолданушы ортада ақпаратты қорғауға ыңғайлы. Белгілі асимметриялық криптожүйелер. Белгілі ашық кілт криптожүйелері ол RSA, LGML, MacElance, RSA криптожүйесі жасаушылары Ривист, Шамер, Адельман 1977 жылы. Сенімді криптожүйелердің бірі. Міне алдарыңызда осы Шамер, Ривист и Адельманның суреттері ұсынылған. Осы бекіту сұрақтар ретінде ақпаратты қауіпсіздендіру жолдары және криптографияның категорияларын сипаттама беріңіз және DES алгоритмін сипаттама беріңіз. Сонымен қатар дәптерлеріне осы DES алгоритмінің сызбасын ұсынылады. Сонымен бүгін қарастырған тақырыптарымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, форумда қоюға болады.